Жаңа жыл мерекесін әсіресе балалар асыға күтеді. Себебі балалық ұялық ғажайыпқа сенеді. Өкінішке орай мерекені ауруханада қарсы алатын балалар да бар. Алматыдағы онкология орталығы жыл сайын осы уақытта кішкентай емделушілерге мерекелік көңіл күй сыйлауға тырысады. Дәстүр бойынша биыл да қорап толы сыйлықтар мен қызықты кеш тек балаларға арналды. 9 жастағы Айсұлу бұрын суретші болуды армандаған, ал қазір болашақта дәрігер боламын дейді ол. Ауырмай тұрып, шашын сәндеп өріп жүрген қыз қазір түрлі білезіктер тоқып, картиналарды әдемі тастармен сәндейді. Мен жаңа жыл мерекесіне Аяз атаға хат жаздым. Хатымда мен самокат алғым келді, және самокатымды бүгін сіздер әкеп бердіңіздер. Сіздерге рахмет. Мен өскенсін, врач болғым келеді. Көрші палатада жатқан кішкентай Алиса жаңа етігін қуана киіп көрді. Ол Аяз атаға жаңа жылда күлгін түсті аяқ киім керек деп хат жазған екен. Әзірге ол анасының көмегімен жүріп жүр. Дәрігерлер бірнеше емдеу курсынан кейін Алиса өзі жүреді деп отыр. Үлкен рахметімізді айтамыз. Осындай қызыма сыйлық жасап, Құдайға шүкір, қызымның жағдайы жақсы. Басында жүре алмайтын болған, қазір Құдайға шүкір, осы лечениені алға бер. Қызым жақсы жүріп жатыр. Рахмет. Бұл балалар ауыр дерт қатерлі ісікпен күресуде. Кішкентай болса да, жігері мықты 19 бала орталықта аналармен бірге жатады. Жаңа жылмен балаларды қорғау күнін мұндағылар асыға күтеді. Различные это опухоли головного мозга, лейкозы. Мидың қатерлі ісігі қан ауруларына шалдыққан балалар бар. Биыл 2500 бала емделіп шықты. Ең бастысы емнің нәтижесі бар. Ауыр дертті жеңу үшін заманауи емдеу шаралары мен тиімді дәрі-дәрмектер қолданылуда. Онкология және радиология институты жаңа жылдық мерекеге алдын ала дайындалыпты. Шыршаның айналасында қаншайымдар мен батырлар. Дәрігерлер қуаныштан жүздері бал-бұл жанған балалардың жүзіне ұрланып қарап қояды. Өйткені олар көтеріңкі көңіл күйдің дәріден де артық шипалы екенін жақсы біледі. Балалар армандарының орындалатына сенеді. Жаңа жылда олардың басты арманы тез сауығып, отбасына оралу. Гүлжан Көленқызы, Гүлбану Жұмабай, Радик Жақыпов, Мұхит Құдықбаев, Хабар 24, Алматы.